Сәлем достар, сендер мен Мералин. Бүгінгі видео Бличтің жалғасы 3-ші бөлім жайлы. Көп сөзбай бастайын. Екінші бөлім Орихименің Ичигоны емдеп жатқанымен аяқталған еді. Ичиго емдегеннен кейін Гримжоумен шайқасып, ол Банкайын және зұлымдықтың күшін қолданып, оны жеңеді. Кейін сол шайқасқа Нойтра да қосылады. Ол Ичигоға шабуылдайды. Ендігі ол Гримжоудан қарағанда мықтырақ еді. Шайқас барысында Ичиго әлгі бір кішкентай қыз Нел жайлы шындықты естиді. Нел бұрын Эспадада болған екен. Ал Нойтра үшін ол ең басты қарсыласы болған. Ал оларды Эспададан шығаруға Заэльпоро көмектескен. Нойтра Нел оларды өзінің мақсатында қолданып жатыр дегенде әңгіме айтады. Сосын Нойтра Ичигоны Нелдің көзінше айырады. Сол кезде Нел өзінің негізгі формасына көшеді. Ол аранкарларға тән қабілет ресурекционмен оны жеңе жазайды. Алайда оны айыра алмай қалып, өзінің кішкентай формасына айналады. Сол сәтте Ичигоға бір нән минотавр шабуылдайды да өлтіріп қоя жаздайды. Десе де оны Зараки Кенпачи өлімнен құтқарады да, қызды алып кете бер, өзім айырамын дейді. Ол мұнда әрине Урахара арқылы келеді. Оған қоса мұнда тіпті Бякоя да келеді. Ол қарындасын құтқаруға барады. Алдынан Зомари Руро деген 7-ші Эспада шығады. Ол жылдан болып шығады. Бірақ Бякоя Банкайын қолданып, оны жеңеді. Ал Урю мен Рейнджиді құтқаруға Майори келеді. Түсінбей қалсаңдар, Майори Урюмен болған шайқаста өлген жоқ. Ол шырыш болғандықтан қайта қалпына келе алады. Ал неге оған көмектесіп жатыр десеңдер, білмеймін, оны мына кісіден сұраңдар. Майори келгеннен кейін барлығы Заэльпорона жабылып айырып жібереді. Ал чатқа болса капитан Унохана көмектеседі. Кенпачи өзінің күшін ұстап тұратын повязканы шешіп, Нойтраны өлтіреді. Сосын Ичиго мен Орихимеге қалаларына кетуін айтады. Бірақ сол кезде Койот Сар деген нөмірі 1-ші Эспада пайда болып, Орихимені алып кетіп Айзенге апарады. Сосын Айзен тағы да өзінің жоспарын түсіндіріп береді. Ол Орихимені ұрлап қана қоймай, уақытша Шинигами Ичигоны Хуэко Мундаға келіп, алдай тұрғанымен Каракораны қорғансыз қалдырады. Сосын басқа әлемдерге баруға болатын 13 гарганттарды Айзен жауып тастайды. Рухтар қоғамының Гатай 13 ұстап тұрса, егер 4 капитан осында қамауда болса, ал 3-еу кетіп қалған болса, қалғанын жеңу қиындық тудырмауы мүмкін. Ендігі Айзеннің жоспары Каракорада рухтардың әміршісінің сарайына апаратын жер жасау. Ол үшін 100 мыңдай адамның рухы қажет. Оны естіген Ичиго әлгі жерден шығудың амалын іздейді. Бірақ Кенпачи оны тоқтатып, Ямамото Генрюсайдың Айзенмен шайқасатын нақты айқасы болатынын айтады. Ямамото Урахараға бұйрық береді. Біріншісі капитандарды Хуэко Мундадан алып шығуға көмектесу. Екіншісі Каракораны лейтенанттар, капитандар Айзенмен шайқасатындай етіп алаң дайындау. Бірақ бұл жай ғана тұзақ еді. Урахара негізгі қаланы рухтар қоғамына ауыстырады. Ал сосын қалғандары Айзеннің келуін күтеді. Алайда Айзен олардың тұзағына ілінбейді. Ол Каракораның рухтар қоғамында екенін біліп, алдымен бәрін өлтіргеннен кейін баратынын айтады. Сосын гарганталар ашылып, мықты деген аранкарлар келеді. Олар 1-ші Эспада Койот пен оның серігі Лилинет, және 2-ші Эспада бұрын Хуэко Мундоның әміршісі болған Бараган. Ал Лас Ночесте Каха Негасионнан шыққан Улькиора бірден Орихимені өлтірмек болады. Ал Ичиго Орихименің қайда екенін біліп, сонда барады. Бірақ жолда оған аранкарлар шабуылдайды. Олармен Рейнджи, Рукия басқалары айналысады. Ичиго болса Орихимені құтқарып үлгереді. Екеуі кейін қырылысып кетеді. Сонда Ями пайда болады. Улькиора оған капитандармен шайқасуға баруын бұйырады. Бірақ ол алдымен Орихимені өлтірмек болады. Сонда Урю келіп оны құтқарады. Ичиго болса зұлым рухының күшін қосады. Ал Улькиора болса қылышының күшін қолданады. Кейінірек Улькиора ресурекционның 2-ші деңгейін қосады. Және Улькиора Эспададағы ресурекционның 2-ші деңгейіне жеткен жалғыз аранкар. Ол болса Ичигоға тағы да тесік жасап береді де астыға тастай салады. Енді Урю Улькиорамен шайқасып жатқанда Орихиме Ичигоны тірілтпек болады. Бірақ оның өлмегенін біледі. Ичиго достарының жылағанын естіген соң зұлым рухтың энергиясын толығымен шығарып, оны басқара алмай қалады да Улькиорамен шайқасып кетеді. Ал ол болса мұндай күштің қайдан келгенін түсінбейді. Сосын Ичиго бір соққымен оның қолын кесіп түсіреді. Ал Улькиора оған ішкі энергиясынан шыққан найзаны қадамақ болады. Бірақ Ичигоға бұл да ештеңе емес. Ол оған жойқын соққы беріп енді өлтірмек болғанда Урю оны тоқтатады. Алайда Ичиго оған мән бермей, Занпактоны оған қадап жібереді. Сол сәтті пайдаланған Улькиора оның бір мүйізін сындырады. Ичигоның маскасы сынып қалады да жерге құлайды. Өте ауыр жарақат алғанын білген Улькиора қайта қалпына келу мүмкін емес екенін біліп, шайқасты аяқтамақ болады. Алайда Ичигоның денесінде құйын пайда болып, оның жарасы жазылып кетеді. Ичиго есін жияды да не болып жатқанын түсінбейді. Улькиора Урюға қадалған Занпактоны шығарып, Ичигоға лақтырады да оның шайқасты жалғастырғанын қалайды. Десе де Улькиора ақырындап жоғала бастайды. Ичиго оған ештеңе істемейді. Ал Улькиора толығымен күлге айналып жоқ болады. Жаралы Урю Орихиме оны емдегенше басқаларына барып көмектесуін сұрайды. Ичиго сонда барады. Ал сол кезде Рукия мен қалғандары кезекті зұлымдықты айырады. Бірақ сонда денесі одан әрі үлкейіп кеткен Ями түседі. Сөйтсе ол жынданған сайын мықты бола түседі екен. Бұлай да логична негізі. Сосын Ями амбал гигант болып кетеді. Ал онымен шайқасуға капитандар келеді.
Ичиго да келіп жетеді. Олар Ичигоны Каракураға жібермек болады. Майори осы уақыт ішінде Гаргантты ашып үлгереді. Сосын онда Ичиго мен Унахан аттанады. Жолда ол Ичигоның реакциясын қалпына келтіріп, Айзеннің гипнозына түспеген жалғыз сенсің деп айтады. Сол кезде Кенпаши мен қалғандары Ямиді жеңеді. Ал Каракурада Ямамото Генрюсай өзінің Занпак досымен Айзен, Гин және Тоусенді отпен қоршап уақыт тұтпақ болады. Ал Бараган сол сәтте қаланы бағаналар арқылы ауыстырғанын түсінгендіктен, оны сындырып қаланы қайта тұрған жеріне келу үшін гигант аранкарларды шақырады. Бірақ бағаналарда лейтенанттар қорғап тұрады. Олар гиганттарды оңай жеңгендіктен, Бараган өзінің қол астындағыларын жібереді. Юмичига Шарлот деген гигачатпен шығып, оның реакциясын сорып алып, жеңіп тастайды. Ал лейтенант Кира Чинганджигукпен шығып, Занпактоның қабілетімен оны жеңеді. Хисаки Тиндерамен шайқасады. Тиндера күшін ұлғайту үшін маскасын сындырады. Алайда бұл оған көмектеспейді. Ал жеңіліп қалған лейтенант жалғыз Икаку болады. Ол Чхвенен деген амбалмен айқасады. Ал кейін Чхвенмен шығу үшін Камамура деген капитан шайқасады да өзінің банкаймен оны жеңеді. Ямамото барлығына күшін толығымен қолдануын береді. Хицугая мен Мацумото Тияның қол астындағылармен шайқасады. Және бұл айқасқа қайта жазылып кеткен Хинамори де қосылады. Олар әлгі үш қызға жеңіліп қала жаздайды. Себебі олар Айон деп аталатын құбыжық зұлымрухты шақырады. Және оны өлтіруге Ямамотоның өзі келіп, оны жеңеді. Лейтенанттар жарақат алғандықтан Хицугая Тиямен бір өзі шайқасады. Тия өте мықты еді. Және ол өзінің ресурекционын шығарғаннан кейін Хицугаяны екіге бөліп тастайды. Бірақ бұл оның клоны болып шығады. Сосын Хицугая Занпак досы Хиоринмару арқылы аспаннан қар жаудырады. Және бұл қар бір жерге тисе, ол гүлге ұқсайтын формада қатып қалатын. Солай ол Тияны қатырып тастайды. Сол уақытта капитан Сайфон лейтенантымен бірге қалған Бараганның адамдарымен шайқасады. Сосын Бараганның өзіне барады. Сөйтсе Бараганның қабілеті оларға қауіпті екен. Бараганның қолы тиген жер шіріп кетеді екен. Солай ол сол күшін қосады да Сайфонға тиіп кетеді. Және оның денесі қартайып шіри бастағанда, барлық денесі солай болмас үшін қолын кесуге мәжбүр болады. Ал енді Сайфон банкайын қолданған кезде Бараганға дымда болмайды. Және тағы бір шайқас Укитаке мен Киораку бірінші эспада Койот Старкқа қарсы шайқасы. Укитаке өзіне Койоттың жанындағы серігі Лилинетті алады. Ал Киораку болса Койотпен шайқасып кетеді. Бірақ сонда Лилинет Койоттың қаруына айналып, екеуі қосылып кетеді. Ал кейін тағы да бір гаргант ашылады да, ішінен Вандервайс пен Менос Гранделердің прародителі келеді. Келе салысымен ол Укитакені жаралайды. Сол сәтті пайдаланған Койот Киоракуды жаралайды. Солай екі капитан да жеңіледі. Ал Вандервайс болса айғайының көмегімен қатып қалған Тияны жібітіп жібереді. Онымен қоймай Айзеннің жанындағы отты сөндіреді. Шинигамилер жеңіледі-ау дегенде оларға көмекке Вайзардтар келеді. Ал олардың келген себебі кек алу еді. Бұрындары Айзен тәжірибелерінің көмегімен Хирако мен қалғандарын Вайзардқа айналдырып жіберген екен. Ал сонда 12-ші жасақ капитаны болған Урахараға Айзен жала жауып жібереді. Бірақ керісінше Урахара мен Юруичи Вайзардтардың бәрін құтқарады. Алайда енді Вандервайс тағы да шыңғырады. Сонда әлгі прародительден 100 Менос Гранделер шығады. Вайзардтар олармен шайқасады. Ал Хирако Айзеннің кегін алуға бармақ болғанда алдынан Тоусен шығады. Және бұл шайқасқа Камамура мен оның лейтенанты Хисаги де қосылады. Солай олар зор дегенде Тоусенді жеңеді. Вайзардтардың кейбірі Вандервайсты алса, кейбіреулер Койот Старкпен шайқасады. Және Койотпен шайқасуға қайта қалпына келген Киораку да қосылады да банкайының күшімен оны жеңеді. Ал Хачиген деген Вайзард Сайфонға көмектесуге барады. Ол барьерінің көмегімен Бараганды жеңбек болады. Бірақ бұл қолынан келмейді. Алайда кейін Бараган өзінің қабілетінен болып жеңіліп қалады. Ал Хицугаяға көмекке бұрын Киоракудың лейтенанты болған Лиза деген Вайзард келеді. Және де тағы да көмекке келген Хиори деген бұрынғы капитан Урахараның лейтенанты. Алайда сол сәтте онда Айзен келіп, Тияны по приколу маған керек емессің деп өлтіре салады. Ал сосын қалған Вайзардтар Айзенге шабуылдайды. Біреу атылып шабуылдағанда оны Гин тоқтатады. Сосын әлгі қызды Хирако ұстап қалады да Айзенге бар күшімен шабуылдайды. Бірақ ол оны бір удармен айырады. Және Айзен Тоусенді өлтіре салады. Күтпеген жерден бір гарганттан Ичиго шығып келіп, Айзенге шабуылдайды. Бірақ Айзен одан өте мықты екенін көрсетеді. Айзен тіпті өзінің Занпак досының күшін қолданбайды. Сосын шайқасқа барлық капитандар мен Вайзардтар қосылады. Әрі қарай барлығы шабуылдайды. Десе де бәрі нәтижесіз болады. Және бұл екінші бөлімнің соңы. Видеоға лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпа. Сау!